саламатты қазақстан медициналық пойызы солтүстік қазақстан облысына жетті 28-ші маусым мен ші шілде аралығында жылжымалы емхана 5 станциаға тоқтап тұрғындарды қабылдамақ нақтырақ айтсақ дәрігерлер саумалкөл янко белоградовка сулы және бауман станцияларында халыққа көмек көрсетеді бір апта бойы тұрғындарды терапевт хирург жалпы тәжірибелі дәрігер невропатолог тіс дәрігері мен медбекелер қабылдайды жұмыс уақыты таңғы тоғыздан басталып түсте бір сағаттық үзіліспен кешкі алтыға дейін жалғасады айта кетсек жоба қазақстан республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның бастамасымен іске асырылуда